Дамудың даңғыл жолына түсірген елбасы облыстық аркетте осындай тақырыппен ұлт көшбасшысы туралы фотокөрме ұйымдастырылды. Мұндағы суреттер тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өмірі мен қызмет жолынан сыр шертеді. Тілшіміз толықтырады. Мұрағат өткен тарихтың айнасы, айшықты жылдардың жылнамасы іспетті. Мұндағы ақ-қара түсті суреттер осыдан 30 жыл бұрын түсірілген. Онда елбасының солтүстік қазақстандықтармен дидарласқан сәттері мен өндіріс орындарында болған кездері де бар. 2005 жылы Петропавл қаласында Айгөлек балабақшасының ашылуы. 2006 жылы біздің әлем чемпионатының қола жүлдегері Винокуровпенен кездесуі. 2008 жылы Қазақстан Республикасының президенті Назарбаевтың Абылайхан резиденциясы музей кешеніне келуі. Шарада жиналғандар фотокөрмеден бөлек тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жерлестерімізбен әңгімелесу сәтінде түсірілген бейне роликте көрсетілді. Суреттер өңірімізде орын алған маңызды тарихи оқиғалардан сыр шертеді. Оларды тамашалауға келген теріскейліктердің де қарасы қалың, ықыласы жоғары. Солардың арасында Сәуле Билялова да бар. Нәзік жанды 40 жыл бойы мұғалім болып еңбек еткен. Ұстазының сөзінше осындай көрмелерді бүгінгі ұрпақ көріп, тарихтан хабардар болып өскені дұрыс. Архивтің ұйымдастырып отқан көрмесі өте осы келесі ұрпаққа өте тәрбиелік мәні көп. Расында да еліміздің мықты мемлекет болуына, міне біздің тұңғыш президентіміздің үлесі орасан зор. Осы елімізді бүкіл белестерден сүріндірмей, құлатқызбай шығарып, міне бүгінгі күнге жеткізген осы президентіміздің арқасы. Дамудың даңғыл жолына түсірген елбасы атты фотокөрмеде тұңғыш президенттің өмірі мен еңбек жолынан сыр шерткен барлығы 15 сурет қойылған. Айта кетейік, көрме жұртшылыққа аптаның соңына дейін паш етілмек. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.